Мен адвокат Балабек Асанбеков. Егер расымен де кредиттеріңіз болса, осы видеоның соңына дейін тыңдаңыздар. Алла бұйыртса, Тоқаевтың, президенттің айтуымен 2023 жылы банкротство деген заң шығып жатыр. Яғни кредиттеріңізді төлемеуге мүмкіндіктеріңіз пайда болады. Яғни қалай банкротство жариялай аласыз өзіңіз деген сөз. Енді банкротство заңы шыққан күннің өзінде қазір заңгерлер бар, адвокаттар бар, жалпы мынау социальный сеттерде банкротство заңменен кредитің төлемейсің, мүмкіндігің бар деп бәленбай мың теңге берсең, мен проблемаңды шешем деген өте көп. Сол үшін онда оларға ермеңіздер. Бірінші кезекте менің осы парақшама міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Қазір тіркеліп қойсаңыз, банкротство заң шыққан кезде ешкімге барып ақша бермеңіз. Біреуге ақша бермей ақ өзіңіз ақ оны жариялай аласыз, өзіңіз ақ оны жасай аласыз. Оның қиын ештеңесі жоқ негізінде. Сол үшін қазір мына жерге, парақшаға өтіңіз да, подписаться ны басып қойыңыз. Зато ертең банкротство заңы шыққан кезде бірінші кезекте сіздер білетін боласыздар. Неге? Себебі банкротство заңы официальный сайтқа салынған кезде, әділетке, бірінші кезекте оны міндетті түрде мен оқып шығып, қай жерде қалай жасайды, не істейді, мен халыққа жеткізетін боламын. Сондықтан тіркеліп қойыңыздар. Соғұрлым енді анау қажет емес парақшаларда да подписаться да тұрсыздар ғой. Зато заңды үйреніп, өзіңіздің құқығыңызды қорғайтын парақшаға міндетті түрде тіркеліңіздер.